Адамзат баласы ғарышты игеру тарихында жаңа рекорд орнатты. Себебі бұған дейін жерден ұшырылған ғарыш кемелері мұншалық алыс қашықтыққа сапар шекпеген. НАСА-ның Артемида 2 миссиясының экипажы мұнда ерекше нәтижеге айды айналып өту сәтінде қол жеткізді. Орион ғарыш кемесі жерден 406 мыңнан астам шақырымға ұзаған. Бұл адамзат баласының өз планетасынан ең алыс сапарлаған нүктесі. Ал бұған дейінгі рекордты соны 1970 жылы Аполлон 13 миссиясы тіркеген. Сөйтіп оның жарты ғасырдан астам уақыт қаймағы бұзылмай келді. Ғарыш кемесінің мүшелері галактикадағы уақытты құр өткізбей, күннің тұтылуы, шолпан ғаламшар туралы ғылыми деректер жинаған. Қазір Орион кемесі жерге қарай бағыт алды. Жоспар бойынша ғарышкерлер 10 сәуірде Тынық мұхитының бетіне қонуға тиіс. Сөзсіз бұл ғарышты игеру бойынша теңдесі жетістік, ал біз осы тарихи сәтке куә болғанымызға қуаныштымыз. Айдың жанынан өткен уақытта бұған дейін бірде-бір жан баласына белгісіз болып келген деректерді анықтадық. Осы жаңа ғана күннің тұтылуына куә болдық. Ғарышта бұл құбылыс өте ерекше әсерлі екен. Сондай-ақ біз аспан әлеміндегі барлық ғаламшардың тізбегін тамашаладық.